Бәріңізге қайырлы күн. Бүгін сіздермен өте тез дайындалатын карамельный компоттың рецептімен бөлісетін боламын. Ол үшін бізге қажетті ингредиенттер 1 алма, 1 стакан қант және 4 литр су. Біз ең алдымен алмамызды 1 сағат көлемінде қайнатып аламыз. Келесі кезекте компотымыз қайнап жатқан кезде біз бөлек ыдысымызға секерімізді салып алып, ерітіп алатын боламыз. Біздің секеріміз осылай еріп дайын болған кезде біз қайнап жатқан компотымыздың үстіне құйып жібереміз.